Каспий теңізі және 4000 шақырымға созылған ішкі су маршруты. Бүгін Қазақстанның су транспорт жүйесі осындай. Теңізде 300-ден астам, өзендер мен каналдары 700-ден астам кеме жұмыс істейді. Жыл сайын су транспорт арқылы 7 миллион тонна жүк тасымалданады. Басты бағыттар Ресей, Иран және Әзербайжан. Өзен арқылы жөнелетін тауарға қарағанда Каспиймен тасымалданатын жүк көлемі анағұрлым көбірек. Өткен жылы ішкі су жолдары арқылы Қазақстан 1 миллион жүк тасымалдады. Бұл көрсеткіші Ертіс бассейні үлесі субелі. Ол ел ішіндегі ең көлемді учаске болып саналады. Қазақстан территориясында арқылы 1700 шақырым өтеді. Тасымалданатын жүктің миллион тоннадан астамы дәл осы Ертіс өзені арқылы өтеді. Оның 170 мың тоннасы Ресейге тасымалданады. Тасымал көлемі бойынша келесі орында Орал-Каспий бассейні тұр. Бұл су жолы Орал өзені арқылы, соның ішінде Каспийден Атырауға дейін аумақты қамтиды. Орал-Каспий бассейні арқылы 600 мың тонна жүк тасымалданған. Өзен арқылы тасымалданатын жүктің 70% Ертістің үлесінде. Бұл су жолы арқылы тасымалданатын жүктің 10% Ресейге тасымалданады. Тауарлар тізімі төмендегідей: қиыршық тас, құм, құмды қиыршық тас, тұз және ағаш. Осы Ертістегі ең көлемді өзен базасы жасақталған. Қазіргі таңда еліміздегі негізгі ірі порт ретінде Павлодардағы портты айтсақ болады. Ол порттың қуаты 10 миллион тонна шамасында. Сосын жылдық қуаты 2 миллион тонна болатын Атыраудағы портты келтіруге болады. Ішкі су портының басты артықшылығы оның ыңғайлылығында. Жолға кететін шығым әлдеқайда аз. Содан болар өзендер арқылы жүк тасымалдау жылдан жылға артып келеді. Теңіздегі жүк тасымалдауында бұл динамика әлі байқалмады. Қазақстанда жүк тасымалдауға икемдеген екі ірі порт жұмыс істеп тұр. Олар Ақтау мен Құрық. Ақтаудың жылдық қуаты 19,5 миллион тонна. Құрықтағы жүк тасымалдау әзірге 2 миллион тоннадан сәл-ақ асады. Бірақ ондағы құрылыс аяқталған соң қуаты 9 миллион тоннаға жетеді. Тағы бір портымыз бар, Баудино деген. Ол теңіз операцияларын қолдау базасына көбірек ұқсайды. Онда негізінен мұнай кен орындарында жұмыс істейтін техникалық кемелер аялдайды. Рас, теңіздегі тасымалдың қазіргі ахуалы көңіл күй жетпейді. Бірақ сарапшылар жақын жылдары жағдай түбегейлі өзгереді деген пайымда. Еліміздің транзитті тасымал саласындағы әлеуетін арттыру үшін біз Каспий теңізінің қазақстандық жағалауындағы порттың қуатты арттыруға күш салып жатырмыз. Осы мақсатпен біз Ақтау портын кеңейттік. Ол жерде құрғақ жүк тасуға арналған 3 жаңа терминал салдық. Оған қоса паромдық кешен құрылысын жүргізіп жатырмыз. Маркетингтік сараптамалардың көмегімен біз 2025 жылға қарай теңіз порттары арқылы 17 миллион тонна жүк тасымалдай алатынымызды анықтадық. Бұл мұнай тасымалын қоспағандағы құрғақ және паромдық жүктер. Ал жүкті тікелей тұтынушыға жеткізу үшін қазір дербес флотымызды жасауға кірістік. 2015-2016 жылдары біз құрғақ жүк таситын кеме сатып алдық. Олардың әрқайсысы 5-7 тоннадан. Келешекте біз ол кемелердің қатарын 12 бірлікке жеткізуді көздеп отырмыз. Қазақстан арқылы 5 халықаралық транспорттық дәліз өтеді. Олардың ішінде Қытай парсы шығанағына жағалайтын теңіз жолдары да бар. Сарапшылар бұл жүк тасушы жолдар арттыруға себеп болады деген пікірде. Оның үстіне қазір Ертіс өзенінде Қытаймен келіссөздер жүріп жатыр. Бұл басымдық беретін бағыттың бірі. Аталған су жолы Ресей, Қазақстан, Қытайды жалғап тұр. Көршілеріміз бұл артериядан үлкен үміт күтуде.